Мен Қантбек Заңғарғам Жанұлы, Шымкент қаласы, химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 7-ші А сынып оқушысымын. Жеті атасын білген ол, жеті жұрттың қамын жерді. Міне, осы халықтан алған атам Қантбек, ол қызының құлағына құйып өсірді. Мен де немересі Заңғарды осындай тәлім-тәрбиені әкем Ғалымжаннан алып келемін. Әкем Ғалымжан мен атам Қантбекті ары қарай тырқыта түссем, баба Мешібай, одан әрі Жүндібай, Айдар, Қуандық, Өтебай болып өрбейді. Біздің жаны сұруы ұлы жүздің ішіндегі дулаттан тарайды. Қазақ жеті атаға дейін қыз алыспаған. Жеті атаны тарата білу бүкіл қазақтың бірте қайнасқан туыстығын білдіреді. Туыстық қарым-қатынас бірте-бірте заңдық мәртебеге ұласқан. Жеті ата институты өткен мен болашақты сан ұрпақтар арқылы сабақтастырып отыратын тетік екенін Назарбаев зияткерлік мектебіндегі шежірелі тарих жобасы аясында терең түсіне түстім.